Израиль Иранға жауап берді. Оны тәубе күндері деп те атаған. Не болғанын түсіндірейін. 26 қазанға қараған түні Израиль Иранға ай басындағы шабуыл үшін жауап берді. Сол шабуылда Иран зымырандарын Израиль сәтті тойтарған. Енді Израиль әуе күштерінің 140 жойғыш ұшағы Сирия мен Ирак әуе кеңістігін бұзып өтіп, Иранның әскери нысандарына шабуылдаған. Израиль армиясы Иранда зымыран өндіретін нысандарды жойған. Зымыран кешендері мен әскери нысандарды қиратқан. Мысалы, Парчин қаласындағы құпия нысанның 4 ғимараты атқыланған. Израиль бұл жерде Иранның ядролық бағдарламасының бір бөлігі бар деп отыр. Енді осы уақытта желіде Иранның Израиль соққы жасаған әскери базаларының спутниктен түсірілген суреттері де жарияланып отыр. Енді бұл шабуылдың нәтижесінде Тегеран жаңа зымыран шығаруда қиындыққа тап болатынын айтылады. Тағы бір израильдік шенеуніктер Иранға бұл шабуылдан кейін зымыран әлеуетін қалпына келтіру үшін бір жыл керек болады деп отыр. Қорғаныс министрі Галанд енді соққы алмасудың соңы осы болуы керегін айтқан және Иран оның сөзінше бұл соққыларға жауап бермеуге тиіс. Премьер Нетаньяху Израиль шабуылы нақты әрі қуатты болды дейді. Сөзінше шабуыл сәтті болған. Иран тарабы болса шабуылды мардым демес десе де Аятолла Хаменей бұл шабуылды менсінбеуге де жоғары деп те бағалауға болмайды дейді. Бір ай бұрын Израиль бізге жауап қайтарса біз оларға қарсы мыңдаған зымыранымызды ұшырамыз деп отырған Иран шенеуніктері жауапсыз. Енді не болатыны түсініксіз, маңызды өзекті жаңалықтарды әшкере Телеграм арнасынан оқи аласыз сілтеме профильде.